Димаш Құдайберген Америкадағы өтіп жатқан The World's Best байқауын тәрк етті. Бұл сайыстың кезекті турында Адагио әнін орындағаннан кейін кететін жөнінде мәлімдеме жасаған. Балалармен сайысқа түскісі келмейтінін айтып, шоуға қатысудан бас тартты. Бұл туралы әлеуметтік желілерде жарияланған видеодан белгілі болды. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсету мен үшін үлкен бақыт екенін айта келіп, бүгін екі балапанмен бірге сайысудан бас тарту керекпін. Сол себептен сіздердің рұқсаттарыңызбен бұл сайыстың тізгін кішкентай бүлдіршіндерімізге қалдырғым келіп отыр, деді Димаш. Финалда Димашпен бірге Данэлия Тулешова мен Лидия Надғасварым қалған болатын. Қазақстандық әнші The World's Best байқауының бастапқы турларынан сүрінбей келіп, әнсүйер қауымның жүрегінен орын алатындай композициялар орындап, көпшіліктің көңілінен шыға білді. Қазақстандық ауыр атлеттер ақшта 5 алтын алқан емденді. Ақштың Лас-Вегас қаласында өтіп жатқан ауыр атлетикадан жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионатында Қазақстан командасы сайысты осылай қорытындылады. 81 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде Қазақстан намысын қорғаған Ольга Пастухова әлем чемпионы атанды. Ол қос сайыс қорытындысы бойынша 215 келіні бағындырды. Жұлқау көтеруде 92 келіні, серпе көтеруде 123 келіні еңсерген жас спортшы қарсыластарын шаң қаптырды. Сондай ақ 96 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде сынға түскен Рахат Бекболат та командаластарын жерге қаратқан жоқ. Ол екі бағдарлама нәтижесінде 323 келіні көтерген болатын. Біздің спортшыға жұлқа көтеруде 144, серпе көтеруде 179 келі бағынды. Осылайша Қазақстан жасөспірімдер құрамасы ақштағы әлем чемпионатын 5 алтын медальмен аяқтап отыр. Лас-Вегасқа аттанған 5 спортшының 5-еуде әлем чемпионаты атанды. Еске сала кетейік, бұған дейін Ақмолда Сайрамге Сайхан Тайсеуф және Сәпи Есенгелді алтыннан алқа тағып, ел байрағын биікке көтерген болатын. Достар, кинология саласы жайында хабарларың бар ма? Шекарашылардың серігіне айналған ақылды иттер жайында не білесіңдер? Оларды баптаудың қырсыры қандай? Толығырақ сендерге әріптесім таныстырады. Оларды баптаудың қырсыры қандай? Толығырақ сендерге әріптесім таныстырады. Нұржан Абдулаев 30 жастағы Қазақстан Республикасы 65-06 бөлімшесінің кинология қалашығының қызметкері. Қалашықта 7 қазынаның бірі саналатын иттердің саны 19. Мұнда оларды иіссезгіштікке, ақылдылыққа тәрбиелейді. Оның өзі баптап баққан 6 жасар Барон есімді иті бар. Нұржанның айтуынша, жалпы иттерді кішкентай кезінен бастап сөз тыңдата білуге үйреткен абзал. Ит иесі баптау ісінің қыр-сырымен бөлісіп, өз итімен қарым-қатынасы жайында әңгімені кеңінен тарқатты. Нұржан, жалпы неліктен кинология мамандығы, неліктен басқа мамандық емес? Өйткені мен бала кезімнен осы итке жақын, итті жақын көрем өзіме. Ит адамның ең жақын досы деп жатады. Сондықтан мен итті өзім жақын көрген екен, осы итпен жұмыс деген дұрыс көрдім. Ит жалпы тазалықты адамның адаммен адамша сөйлесетін қабілеті бар. Түсініспешілігі, қабілеті, жеткілікті. Сондықтан менің бірінші қорғаушым осы ит болып саналады. Осы итпен қызмет істеген кезде өзім қызығушылығым сода, итпен жақсы жұмыс істегім келеді. Жалпы осы итті баптау жөнінде қандай қырсырлармен бөлісе аласыз? Итті баптау жөнінде ит күшік кезінен асыраған дұрыс. 6 айынан бастап осы әскери қызметке дайындауға болады. Өзіне қарату егес екенін танытуға жақсы бұманы. Кішкене болар ретінде ойнап, ит сені азында жұмысқа келгенде күтіп алуға, егесің келгенін біліп,
азында келеміз 8:30 жұмысқа. Келгеннен осы итпен шын көңілмен, ықыласпен шығарып, жуындырып, тазылап, өзін жаттығын уақытылы өткізіп, осы итпен де бар ынта-шынтамен жұмыс істейміз. Кинология саласы иттерді сиркке дайындайтындардың кәсібінен мүлдем бөлек. Және тұр, отыр, барып келсінді бұйрықтармен шектелмейді. Болашақ кинологтарды Алматыдағы 3 айлық оқуға жіберіп, итпен жұмыс істеудің қыр-сырын үйреніп келеді. Тәжірибесін көрсетіп барып, маман атанады. Кез келген адам кинолог маманы бола алмайтынының дәлелі осы. Әскери бөлімшедегі иттерге жылына арнайы 2 рет егу жұмыстары жүргізіліп, 4 сағаттық серуенге шығарылады. Мұндағы әр ит, әр түрлі, яғни ізгесу, жарылғыш, есірткі заттарды іздеу, адрология бағыты бойынша дайындалады. Мәселен, ізгесетін итті есірткі іздеуге шығара алмайсың. Қазір қаладағы ішкі істер департаментіне қарасты органдардың барлығы біздің орталықтың иттерді пайдаланады, дейді топ бастығы. Қоғамдық тәртіп сақтау қызметін атқарады қалада, Шымкент қаласында. Қалғаны осында аптасына 5 сағат жаттығу жүргіземіз. Иттердің санатына қарай. Күндіз, түнде арнайы жаттығулар жүреді. Кинология қалашылығы, кинология қызметі 2006 жылдан бері құрылған келісімшарт қызметкерлері. Қанша ит болды? Ол кезде 13 ит қызметкер болған. Достар, Нұржанның иті баронды арнайы сынақтан өткізетін боламыз. Ол үшін біз қашып, қаншалықты жылдамдықта ұстайтынын байқайтын боламыз. Ендеше тамашалаңыздар. Күзет қауіпсіздікті қадағалау, қылмыскерлерді құрықтау мақсатындағы жұмыстарға бельгиялық және неміс овчаркалар мен спаниел, лабрадор, ротвейлер тұқымындағы иттер пайдаланылады. Барон 2 жоғалған баланы тауып марапатқа ие болған. Қылмыс жасағандарды тек полиция қызметкерлері ғана емес, осылайша иттер де өз үлесін қосады. Бүгінгі эфиріміз осымен мәресіне жетті, достар. Біздің бас демеушіміз оңтүстік Қазақстан педагогикалық колледж екен. Естеріңе сала кетем. Есім Мағыркен Арқұлова. Келесі эфирде кездескенше.